Хабарымызды жалғастырамыз. Былыққа батқан балабақша. Оңтүстік Қазақстандағы Түлкібас станциясында балабақша жұмысшылары өздеріне басшысының күн көрсетпей отырғанын мәлімдеді. Олардың сөзінше мекеме меңгерушісі қит етсе ақша жинап, қарсы келгендерді дөрек сөзбен сыбап алады екен. Балабақша жұмысына ата-аналарды риза емес. Мұнда бүлдіршіндердің асуынан ақша үнемделіп, балаларымыз үйге аш келеді дейді олар. Бека Биев тараптарды тыңдап келді. Алтын дән балабақшасының ұжымынан соңғы 3 жылдан бері мазақ ашқан. Мекеме басшысы қоластындағы жұмысшыларынан қит етсе ақша жинап, бермегендерін жұмыстан қуамын деп қорқытатын көрінеді. Есепшімен бірге білгенін істеп отыр деген қызметкерлер тіпті бірнеше айлап зейнетақы қорына ақша аударылмайтынын айтты. Комиссия келсе бізден ақша жияды. Рет комиссия келе ме, сес келе ме, бәрінен ұжымынан ақша жинайды, бәрімізге бірдей шашады. Қаншада жинайсыздар сонда? Қалай түседі, 100 мың болса 3 мыңнан жиямыз, 3300-ден жидық. Мың теңгеден жиямыз. Айғайлайды, дөрек сөйлейді. Мекеме басшысы тіпті медицина кабинетін ашу үшін де лицензияға деп ұжымнан ақша жинапты. Бірақ балабақшада сырқаттанған балаға бірде бір дәрі таба алмайсыз. Аспаздар мен санитарлар асханадағы тамақтың жайын де көрсетті. Әс мәзірінде бекітілген таған бір бөлек, бүлдіршіндерге берілетін ас мүлдем басқа. Ата-аналарды ұл қызымыз үнемі аш келеді деп отыр. 2 жылдан асып кетті, уже 3 жылға кетіп баратыр. Бала қызым аш келеді садиктен. Кегеннен ауқат деп, мама ауқат берші ауқат деп келеді. Не бер десем, котлет берді ма, меню білем қой, күнделік менюді. Онда ештеңе берген жоқ, котлет осындай ма десең, жоқ, ондай емес, сорпа ішті, каша жеді. Ал балабақша басшысы бұл айыптаулардың бәрін теріске шығарды. Айтуынша жоқ жерден дау шығарып отырған еден жуушы, аула сыпырушы секілді бірнеше жұмысшы екен. Ешқандай ақша да жинамадым, дөрекілікті танытпадым деген Күлшат Беспаева тіпті біресе жылап, біресе дәрі ішіп естен тана жаздады. Жаңағыдай функционалдық міндетті дұрыс атқармайды ғой кер кезде. Сол кезде біз айтамыз, ананы істе, мынаны істе деп. Одан кейін жақпайды, басшы адам кімге жағады? Ал аудандық білім бөліміндегілер балабақшада болып жатқан жанжалдан хабарсыз еліктеп ақталды. Енді қысқа уақыт ішінде арнайы комиссия құрып, мәселені майшаммен қараймыз деген олар мектепке дейінгі білім беру мекемесінің әр қызметкерімен жеке әңгіме қылмақ. Басшылар шу шыққан балабақшаға шүйліккенімен мұндағы жұмысшылар жергілікті шенеуніктердің әділ шешім шығаратынына сенбей отыр. Бек Әбиев, Евгений Сергенко, КТК, оңтүстік Қазақстан облысынан.